Израиль ядролық қару қолданды. Жаңа Зеландия мен Австралия осындай айыптағы отыр. Бұл 40 жыл бұрын болған оқиға қатысты мәлімдеме. Ал Израиль билігі бұл барып тұрған жала дейді. Тараптардың пікірін тілшіміз таразылап көрді. Осыдан бірнеше күн бұрын жаңа зеландиялық журналистер дүйім жұртты дүрліктірген мақала жариялады. Онда Израиль ядролық қаруды жасырын сынақтан өткізгені жазылған. Яғни әңгіме 1979 жылғы Вела оқиғасы жайлы болып отыр. Ол кезде американдық жерсерік үнді мұхитындағы Эдвард Ханзаданың аралы маңынан қатты жарқылды байқаған. Бірнеше апта өткен соң Аустралияда қойлар жаппай қырылып қалады. Сараптама кезінде олардың қалдығынан радиоактивті изотоп табылған. Оңтүстік Африка мамандарының айтуы бойынша Израиль олармен бірге ядролық қару жасаған. Бұл мәліметті кеңестің шысы Оңтүстік Африка флотының контр-адмиралдары растады. Ол Израильде бірнеше рет болып, Оңтүстік Африка республикасында осы тақырып бойынша зерттеу жүргізген. Ядролық қару жасауда оны сынақтан өткізуге ерекше басымдық беріледі. Әрине, Израиль бұл үдерісті өз аумағында өткізе алмайды. Сол себепті Оңтүстік Африкамен байланысы орнатқан дейді журналистер. Және жарылыс адам қоныс теппеген аралдарда жүргізілген. Дегенмен радиоактивті бұлттар ауа райы салдарынан Аустралияға төніп, жаппай қой өліміне әкелген. Ал Израильдің бұл жала дейтін саясаты бәріне белгілі. Елде реактор бар, бірақ ол бейбіт мақсатта қолданылады. Тек сынақ өткізген емеспіз, дейді израильдықтар. Осылайша ядролық қаруға қатысты елдің тарихы әлі күнге дейін мемлекеттік құпия болып сақталып келеді. Тіпті Кеннеди президент болған жылдары американдықтарды ядролық нысандарға кіргізуді талап еткенде, Израиль олардан айласын асырса керекті. Естественно, у каждого ядерного реактора есть. Елде ядролық реакторды бақылайтын, барлық мәліметті тіркейтін арнай пульт болуы керек. Израиль сондай бақылау пунктінің екеуін тұрғызған. Бірі шын пульт болса, бірі басқаларға көрсететін жалған нысан. Мамандар ядролық физиктер келгенде осы екінші нысанға апарады. Олар тексеріп болған соң нәтижені көріп, әрине барлығы дұрыс деген қорытынды шығарып келген. Сарапшылардың айтуынша, Израиль толыққанды ядролық триадасы бар мемлекеттердің қатарында. Соған қарамастан мұндай қару жасауға өзге мемлекеттерге кедергі келтіріп келеді. 1982 жылы израильдік әуе күштері Иракта соғылып жатқан реакторды жарып жіберген. Дәл осындай операцияны 2007 жылы Сирияда өткізген. Тель-Авив өз қарсыластарының жарылғыш затты жасап шығаруына ешқашан жол бермейтінін бірнеше мәрте мәлімдегені белгілі. Жансұлу Дүйсенәлі, Сергей Услендер, хабар 24.